Экология мәселесі басты назарда, сенаторлар жаңа заңды қарады. Шаруалар біріксе, әлеует артады, депутаттар мәселе көтерді. Алып қалалардағы ауқымды мәселелер қандай? Сенатор Бибігүл Жексенбай мегаполистердің жағдайына тоқталды. Бүгін осы және өзге де тақырыптарда тұздық етеміз. Армысыздар, бұл Сенат сөзі. Сенат спикері Мәулен Әшімбаевтың төрағалығымен сенаторлар кеңесінің отырысы өтті. Жиын барысында конституциялық заңдар мен мемлекет басшысының тапсырмаларын орындау аясында адам құқығын қорғауды одан әрі күшейту мәселелері талқыланды. Палата төрағасы өз сөзінде ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев адам құқығын қорғауға және осы саладағы заңнаманы жетілдіруге әрдайым басымдық беретін атап өтті. Отырыс барысында Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне жер қойнауын пайдалану және экология мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң екінші оқылымда қаралды. Бұл құжат жер қойнауын пайдалану және экология салаларындағы заңнаманы одан әрі жетілдіруге арналған. Атап айтқанда, заң практикалық геологиялық барлау жұмыстарына жедел көшуді сараптама мерзімдерін 8-12 айға қысқартуды, әкімшілік шығындарды 2 еседен астам жоюды қосалғанда жер қойнауын пайдалану жөніндегі операцияларды жүргізу жағдайларын жақсартуға мүмкіндік береді. Қаралған заң жер қойнауын пайдалану және экология салаларындағы заңнаманы одан әрі жетілдіруге арналған. Атап айтқанда, заңда жер қойнауын пайдалану бағытындағы инвестициялық тартымдылықты жақсартуға және осы саладағы саясаттың тұрақтылығын қамтамасыз етуге арналған ережелер бар. Сонымен қатар, мемлекеттің мүддесін нығайтатын нормалар да қамтылған. Сенат мақұлдаған өзгерістер заңның жекелеген ережелерін жетілдіруді көздейді. Жалпы бұл заң елімізде жер қойнауын тиімді және үнемді пайдалануға өз септігін тигізеді деп сенеміз. Сенаторлар заң нормаларын талқылай келе, оны концептуалды түрде мақұлдады және оған бірқатар түзету енгізді. Депутаттар ұсынған өзгерістер жер қойнауын зерттеу жөніндегі уәкілетті органның есептерді тексеру рәсімдері бойынша халықаралық стандарттарды енгізуіне қатысты болды. Сондай-ақ есепте жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы мәліметтерді жасырған үшін жауапкершілікті күшейтуге қатысты өзгерістер де қарастырылған. Маңызды заң, баршаңыз білесіздер, қоғамда біздің жер қойнауының қазба байлығын дағында халық үшін өте бір күрделі мәселе болып туып тұр. Бәріңіз оны түсініп отқан барсыздар. Жалпы заң деген негізгі заң осы углеводородтар туралы, оның екі бағыты бар. Жалпы екі блоктан тұрады. Бірінші блок қазіргі жер қойнауындағы қазба байлықты зерттеу мәселесі. Сенат спикері Мәулен Әшімбаевтың төрағалығымен палата отырысы өтті. Сенаторлар жер қойнауын пайдалану және экология мәселелері туралы заңды қарады. Сондай-ақ, ішкі топырақ құнарлығы және ауыл шаруашылығы тақырыптарына арналған депутаттық сауалдарын жолдады. Мемлекет басшысы былтыр сәуір айында Қазақстан Республикасының адам құқықтары саласындағы одан әрі шаралары туралы жарлыққа өзгерістер енгізген болатын. Онда әйелдерге қатысты кемсітушілікті жою, мүгедектігі бар адамдардың мүддесін ескеру, қылмыстық сот төрелігі саласында жазаны орындау және азаптау мен қатыгездіктің алдын алу мәселелері назарға алынды. Палата төрағасы парламент тарапынан қолданыстағы құқық қорғау тетіктерін күшейту бағытында жүйелі жұмыс жүргізіліп жатқанын да тілге тиек етті. Жаңа Қазақстан, әділетті Қазақстан заңның үстемдігі деп. Мен заңның үстемдігін алдына қояр едім. Себебі заңды әр азамат білмей, заңды орындамай, әркім өзінің құқығын және де конституциялық міндетін білмей, заңның үстемдігі болу өте қиын. Ол тек қана азаматтарға емес, мемлекеттік мекемелерге, қоғамдық мекемелерге, барлық жерде заң жоғары деңгейде сақталу керек. Заңның үстемдігі деген сол. Ал енді заңның үстемдігі болса, әділдік пайда болады.
әділ Қазақстан пайда болады. Сенат турағасы кеңес мүшелерінің осы саладағы кәсіби және өмірлік тәжірибелері мол екеніне назар аударып, осындай отырыста адам құқықтары мен заң үстемдігін қорғау жүйесін одан әрі дамыту перспективаларын талқылаудың маңызды екенін айтты. Сонымен қатар жиынға қатысушылар заңнамалық жұмыс барысына қатысты өз пікірлерімен бөлісті. Қазақстандық шаруалар агро салада 3284 кооператив құрған болатын, алайда 300-інде бұл бірлестіктердің 60% толыққанды жұмыс істеуге қабілетсіз. Сенатор Жанболат Жүргенбаев өзінің депутаттық сауалында осы мәселені көтерді. Депутаттың айтуынша, бастапқы капиталдың болмауы кооперативтердің негізгі проблемасы болып отыр. Яғни, әуелі несие алып, содан кейін кооперативке кіру тетігі жұмыс істемейді. Депутат бұл ауыл аманаты бағдарламасы аясында 400 ауыл шаруашылығы кооперативі құрылған айта келіп, олардың жұмыс істеуі үшін 100 миллиард теңге бөлінгеніне тоқталды. Сонымен қатар аграрлық несие корпорациясы 543 ауыл шаруашылығы кооперативіне тағы қосымша 370 миллиард теңге бөлді. Алайда сенатордың айтуынша, елдегі 268 мың ферма мен 1,5 миллионнан астам жеке қосалқы шаруа қожалығы әлі күнге дейін ауыл шаруашылығы кооперативінің қызметіне қосылмай отыр. Осы аталған құрылымдар арасында ірілендіру бағытындағы жұмыстардың әлсіз жүріп жатқанын көрсетуде. Біріншіден, насихаттау жұмысының жүргізілмеуі және ауыл аманаты бағдарламасының мүмкіндіктері толық ашылмаған. Екінші, жер қатынастарын реттеудің кейбір мәселелері толық қарастырылмаған. Үшінші, кооператив пен оның мүшелері үшін салық салу мәселелері толық реттелмеген. Төртінші, кәсіпкерлік субъектілерінің өнімдері сақтауға арналған қоймалардың жоқтығы, өңірлерде сауда-логистикалық орталықтардың шешілмегендігі, көтеріліп отырған мәселелердің аса маңыздылығын ескере отырып, үкімет тарапына келесі іс-шараларды қарастыру қажет. Сауал соңында сенатор бірқатар шараны дереу қолға алу керек деген ұсыныс айтты. Олардың қатарында ауыл шаруашылығы кооперациясын дамыту жұмыстарын жүйелендіру үшін үйлестіру кеңесін құру, ауыл шаруашылығы кооперативтері туралы заңына бірқатар өзгеріс енгізу, салық заңнамасын жетілдіру аясында кооперативке және оның мүшелеріне қосарланған салық салуды алып тастау, ауыл шаруашылығы кооперативтерінің көлік шығыстарын субсидиялау секілді шаралар бар. Қазақстан Республикасының салық заңнамасын жетілдіру шеңберінде кооперативке және оның мүшелеріне қосарланған салық салуды алып тастау немесе жеңілдіктер қарастыру. Өнімді сақтау қоймаларын құру үшін Байтерек ұлттық басқару холдинг акционерлік қоғам арқылы ауыл шаруашылығы кооперативтеріне несие берудің басқа да жекелеген бағдарламаларын әзірлеу және сауда логистикалық бағдарламаларын орталықтарын құру механизмдерін қарастыру. Жеке кәсіпкерлерді ынталандыру мақсатында кооперативтердің одақтар құру, бөлігінде өзгерістер мен толықтырулар енгізу. Ауыл шаруашылығы кооперативінің көлік шығыстарын субсидиялау бойынша ұсыныстарды қарау. 2030 жылға қарай халық саны Астанада 33%-ға, яғни 1 миллион 700 мың адамға, Алматыда 20%-ға, бұл 2 миллион 466 мың адамға, Шымкентте 32%-ға, немесе 1,5 миллион адамға көбейет, бұл ел халқының шамамен 1/4 осы мегаполистерде шоғырланады деген сөз. Сенатор Бибігүл Жексенбайдың айтуынша, еліміздің ірі қалаларында бұл ахуал ауқымды проблемаға айналып барады. Сенатордың пікірінше, қазірдің өзінде аталған қалалардағы халықтың едәуір бөлігі шет аймақтарда, жеке сектормен қосылған аудандарда тұрады. Мұнда мектептер мен балабақшаларда орын тапшылығы жоғары. Адамдар балаларын мектепке жеткізу үшін қаншама шақырым жеке көлікпен жүруге мәжбүр. Сондықтан бұл қалалардағы өзге мәселелермен қатар қоғамдық көлік тапшылығы мен жол кептелістері үлкен проблемаға айналды. Халқы жылдам өсіп жатқан қалалардың орталықтары мен шеткері аймақтары бойынша зерттеу мен сараптамаларды күшейту және сауда, қызмет, білім беру, бизнес, демалыс орындарын халық тығыздығына қарай біркелкі орналастыруды қатаң бақылау. Қала қозғалысын басқарудың бірыңғай орталықтан автоматты басқару және ақылды бағдаршамдар жүйесін енгізу. Маршруттардың қоғамдық көлік бөлімшелерінің санын көбейту, оларға арнайы жолақтарды көбейту және қоғамдық көлік сапасы мен қауіпсіздігін күшейту, автопарктердің көмегімен қызмет көрсетудің жоғары деңгейлі стандарттарын белгілеу, транзиттік ағынды қаланың ішкі көлік ағынынан ажырату үшін жолдарды жеке деңгейде салу. Сенаттың қызметі туралы өзгеде жаңалықтарды палатаның Facebook, Instagram, YouTube, TikTok секілді әлеуметтік желілердегі ресми парақшаларынан
табыластар. Осымен тізгінді тарттық. Сауатты қоғамда салауатты өмір сүрейік.